тағдырдың түрлі сыноларына қабылған қарманыңыз. Мен алимент туралы сіздерменен ой бөлішкім келеді. Қыз бала үшін тұрмыш құрып үй бүлі күткенден кейін жашау басталады екен. Тағдырдың арқандай сыноласына қабылып, аял болған соң ысық суықтың барына шыдайды екенсің. Өзім үйдің жалғыз қызымын, ата-енем, бір туғандарым бары Құдайға шүгір, үйлі жайлы, жақсы жұмыстарда істеп. Мен университетті қызыл дипломменен аяқтап, бір фирмада менеджер болып істеп жүріп, бір жігітменен танышып қалдым. Ал өзін полиция қызметкері екенін, жақсы жұмыста істерін айтып танышқан. 6 ай сөйлесіп жүрдік. Бұға дейін жігітменен өмірі жүріп көрген емеспін. Аны жолықтырғандан кейін андан артық адамға жолықпаймын ғой деп ойлағам. Ошентип тұрмыш құрдық. Үйіне келін болып барғандан кейін барына көзім жетті. Ағалары, әжелері, ешкімісі оқылаған екен. Өзі болса, жөн ғана охранник болып істейді екен. Сүйіп, жақсы көргенім үшін барына көндім. Айлығы болса 15 мінге жетпеген ақша. Мен бойымда болып декретке шыққаннан кейін біраз қиналып қалдық. Бишкекте бір комнаталы үйде жашадыңыз. Ал жерге тұрмыштан ажырашқан әжесі келіп, біз менен жоғы жашап қалды. Қайненем дүйнөдөн өткөнүнө аз эле жылдар болыпты. Эми ошол эжеси келгенден бери күйөөм аябай өзгөрдү. Досторуна кетип жок болуп кетет, кээде келбей да коет. Бир күнү эжеси жумушка кеткенде «Кайда жүрдүң, эмнеге мындай өзгөрүп кеттиң?» деп ыйлап алдым. Күйөөм болсо мага көз жашымды агызбагын деп көчөгө сүдүрөп чыкты. Жаз мезгили. Жамгыр төгүп турат. 5 айлык бойум да бар. Ага карабай бетимен ары бир салды. Эсимен кетип жыгылып калыптым. Өзүмө келсем, улай жерде мени кармап отуруптур. Өзү да коркуп кетсе керек. Ордуман туруп эле кыйкырып калдым. Түн ичинде мен уккан адам баласы да жок. Күйөөм кайрадан колуман сүйдүрүп үйгө алып кирип, оозуңду жап деп мени ого беттер коркутту. Кетем десем кетирбеди. Ошондон кийин мага кол көтөрө баштады. Ошентип кыйналып жүрүп көз жардым. Балалуу болгондон кийин деле ошол азап. Акыры чыдабай аз эле убакыттан кийин үйдөгүлөргө айтып кетип калдым. Мен баламдын атасынын акчасына карап калган жокмун. Кудайга шүгүр, ата-энем бар. Өзүм иштеп баламды багып алам. Ал азыр жумуштан чыгып кетиптир. Мен дагы өчөшүп өмүрүмдү кор кылган үчүн алимент төлөтөм деп жатам. Жакшы ой-пикириңиздер болсо, комментарийге жазып калтырып кетиңиздер.